Эфирде Азиядағы адвентистер радиосы. Сәлем, достар! Денсаулық өмір бұлағы және біздің бірінші байлығымыз демекші Денсаулық сағаты рубрикасына қош келдіңіздер. Біздің рубрикада біз әр түрлі факторларменен, мәліметтерменен, кенестерменен бөлісіп, шын жүректен сіздердің дендеріңіз сау болғанын қалаймыз. Сол үшін біздің рубрикаға қош келдіңіздер. Дайындалып тұрыңыздар. Өткені келесі минуттарда қызықты фактілерге ие боласыздар. Енді, достар, ең бірінші байлығымызды қолымызға алып, алға кеттік. Денсаулық туралы хабар. Денсаулықтың ашылуы. Күн сайын сөз үшін күшті кеңестер. Соңғы жаңалықтар. Қызықты факторлар. Біздің рубрикада. Сәлем, достар. Армысыздар, құрметті радио тыңдаушыларымыз, сіздермен бірге денсаулық сағат бағдарламасы. Қалдарыңыз қалай? Мәке, сіздермен бірге өткен бір тақырыпта жаңа тақырып бастаған едік біздің бағдарламада. Сіздер назарларыңызға денсаулық қалай сақтау керек екен жайлы анықтамалар. Толығымен біздің бағдарламада сіздермен бірге денсаулықты қалай дұрыс сақтайтындай тақырыптарды көбірек өтеміз. Денсаулықты маңызды және де оны дұрыс қалыпты сақтауға тырысу керек. Әрине, бір күні бір жеріңіз ауырып, мазаңыз болмаса, іштенеге ниетіңіз болмай қалады. Әрине, көңіл күйіңіз болмайды. Сондықтан денсаулықты дұрыс күтсек, әрдайым көңіл күйіміз болады. Бақытты болуға тырысамыз. Өмірімізді ұзағырақ қылуға тырысамыз. Сонда өзіңіз де айналаңыздағылар да көңіл күйлеріңіз дұрыс жағдайда ұстауға тырысасыздар. Сондықтан біздің жаңадан бастаған тақырыбымызға алға бастайық. Өткен жолы басын бастадық, енді жалғастыра кетсек, дененің ішкі қызметі жайлы анықтама. Тіпті сіз ештеңе бос емес сияқты, сіздің денеңіз ішкі қызметі. Бақытымызға орай тоқтатылмайды. Ай сайын 10,000 қызыл қан жасушалары қан айналымын шығарылады, жойылады, және сіздің қаныңыз ауыстырылады. 160 километрге ұзындықтағы қан тамырлары бойынша ағады. Ал сіздің бүкіл денеңізден өту үшін ол шамамен минут қажет. Егер сіз темекі шегетін болсаңыз, немесе дене жаттығуларын орындасаңыз, сіздің жүрек қатты жұмыс істеуге тура келеді. Әр түрлі себептермен болса да, әрбір артық 40 километрдік май 300 километрден астам қосымша қан тамырлары. Сондықтан сіздің жүрек тәулігіне одан да ауыр болады. 23340 дем, шамамен 2 текше метр ауа жұтып, оның 21% оттегі, ал 0.04% оттегі болып табылады. Көмір қышқыл газы үрленгенде көмір қышқыл газының мөлшері шамамен 4%-ға дейін артады. Егер жаяу жүрсеңіз, бұл шамамен 8 километр немесе күніне 20,000 қадам. Сондықтан 80 жылдық жасқа қарайсыз жүріп өткен жол 6 жер шарының саяхатына тең болады. Және уақыт өте келе кенсеңіз 3 есе көп шамамен 1 рет тыныс алу процесінде әрбір 3 минут сайын 1 рет 200 грамм су буынның астам өндіреді. Күн сайын шамамен 50,000 суреттерді тіркеу және олардың миға беру арқылы, егер сіз күні бойы оқыңыз, онда сіздің көз бұлшақ шамамен 100,000 қозғалыстар жасайды. Егер сіз жанға кездес, сіз 3-10 секунд қоршаған ортаның көзбен қабылдауды тоқтатсаңыз, осылайша 11-20%-ға дейін уақыт айналысында болып жатқанын көрмейміз. Сіз ұйықтаған кезде көз әлі де белгілі бір қозғалыстар жасайды. Және түнде сіз 25-35 рет төсектен бұрыласыз. Орташа алғанда сіз күніне 4800 сөз айтасыз. Алайда сіздің кәсіп адамдармен жиі қарым-қатынаста болса, онда бұл сан айтарлықтай көп болуы мүмкін. Жоғарыда аталған барлық міндеттерді орындау үшін өзіңізді энергиямен қамтамасыз ету үшін сіз 1-8 килограмм тамақ тұтынасыз. Әрбір 10 күн сайын сау бола оның денесінің массасына тен тамақ көлемін сіңіреді. Және әрбір 50 күн сайын ересек адамды бірдей етеді.
Егер сіз денеңізді энергия өндіру үшін қажет болса, онда аз болса салмақ жинайсыз. Аз қозғалатын өмір салты, аз тамақ тұтынауды талап етеді. Кез келген жағдайда біздің қартаю шамасына қарай, біздің энергияға деген қажеттіліктеріміз ересек өмірдің. Әрбір 10 жыл сайын бас пайызға езады. Бұдан басқа 30 жылдан бері біз өсуде азырақ жоғалту бастаймыз. Күніне 0,3-0,18 сантиметр. Бұл бірден емес. Бірақ 20 жылдық кезінде 1-3 сантиметр төмен болуы мүмкін. Сіздің миы шамамен 1 миллион жүйке жасушаларын сидырады. Олардың әрқайсысы шамамен 1000 өзара байланыс бар. Олардың барлығы күн сайын жұмылдырылмайды. Олардың бір бөлігі өте ерекше рөл атқарады. Ал басқалары сіз қазір уақытта орындайтын қызметке сәйкес бөлесендіріледі. Жүйке жасушаларының желесі барлық денені қамтиды. Және миымен жіберілетін және қабылданатын ақпарат сағатына 400-600 километрге дейінгі жылдамдықпен беріледі. Дәл баптау. Адам денесінің әрбір құрам туралы көбірек айтуға болады. Алайда келтірілген ақпарат барлық органдардың өзара байланысы мен өзара тәуелділігінің атын өту үшін жеткілікті. Сіз мұндаларды анық елестеуіңіз керек. Сіздің бірегей ағзаңыз ең тиімді түрде жұмыс істеу үшін ол дәл болуы керек. Дәл осындай дәл келтіру процесін біз өмір салты деп атаймыз. Біз өзіміздің жеке және қоғамдық міндеттерімізді қаншалықты табысты шешетінімізді қандай өмір салтын таңдайтынымызға байланысты. Толқында өмір сүру үшін біз денсаулықты сақтауға қамқорлық жасауымыз керек. Денсаулықты қалай сақтау керек? Бір тұтас тұлға. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы денсаулықты аурудың болмауы ғана емес. Толық физикалық ақыл-ой және әлеуметтік ал уақыт жағдайда деп анықтайды. Бұл анықтама біз бір тұтас зат болып табылатындығымызды көрсетеді. Және біздің денсаулығымыздың бірнеше білбейтін өзара тәуелді өлшемдерінің аясында қарастыру керек. Денсаулық туралы Оксфорд сөздерінде бұл дене кекінісі ақыл-ой, рухани байлық деп айтылған. Біз салауатты тұлғаның барлық құрамдастарын денсаулық және өмір сапасы ұғымдары барабар факторларын ретінде сипаттай аламыз. Мінекей осы анықтамамен бағдарламамыз бүгінгі күнде аяғына келді. Әрине денсаулықты қалай сақтау керек тақырыптарын келесі жолы жалғастырамыз. Келесі жолы сіздерді қуана күтеміз. Сау саламат болыңыздар, құрметті достар. Денсаулық туралы хабар. Денсаулықтың ашылуы. Күн сайын сөз үшін күшті кеңестер, соңғы жаңалықтар, қызықты факторлар біздің рубрикада. Әуелі байлық – денсаулық, екінші байлық – он саулық, үшінші байлық – ақ жаулық. Ал енді осындай радио парақшадан кейін не дейміз? Барлықтарыңызға денсаулықтарыңыз зор болсын деп тілейміз. Денсаулықтың өзгеруі кішкентай нәрселерден басталады. Осымен біз берген кеңестер мен мәліметтер шын жүректен сіздер үшін қандай да бір болсын жәрдем берді деп үміттенеміз. Тыңдаушыларымызбен келесі радио парақшасына дейін қоштасамыз. Эфирде Азиядағы адвентистер радиосы. Сәлем достар! Барлықтарыңызға «Шын жүректен сөйлесек» рубрикасына қош келіңіздер деп айтпақшымыз. «Шын жүректен сөйлесек» бағдарламасы әртүрлі қызықты тақырыптарға арналған. Шындығында «Шын жүректен сөйлесек» деген сөздің мағынасы екі достың, екі адамның ортасындағы шын жүрекпен сөйлесуі, бір-біріне сенуі, ашықтық пен шындықты білдіреді. Сол үшін біздің бағдарламалар әртүрлі қызықты тақырыптарға арналған. Дайындалыңыз жаңа қызықты мәліметтерге ие болуға. Ондай болса, кеттік.
Алтын сөздер. Сырласу. Қарым-қатынас жайлы кеңестер мен қызықты тақырыптар. Шын жүректен сөйлесейік рубрикасында. Армысыздар, сәлеметсіздер ме, құрметті достар, құрметті радио тыңдаушыларымыз. Сіздерменен бірге шын жүректен сөйлесейік бағдарламасы. Сіздермен бірге сіздердің назарларыңызға әрдайым қарым-қатынас, сүю, махаббат, тәрбие, бала мен ата-ананың қарым-қатынасы, әйел мен күйеуінің қарым-қатынасы, әйел әрине, жастар үйленгеннен кейін бақытты керемет өмір сүру үшін қандай тәсілдер, қандай кеңестерді қабылдап орындау керек жайлы тақырыптарды біздің бағдарламада шын жүрекпен сөйлесейік. Әрине, сіздер назарларыңызға тәрбиелі жайлы балан жүрегіне 5 қадам тақырым жағастырудамыз. Оның бәрі біздің бағдарламада және де соның ішіндегі қуанышты оқиғалар жайлы тақырыптарды бастап жалғастырған едік. Өткен жылы Әсем мен Әлия жайлы оқиғаны естеріңізде ма? Әлия сабақ оқымай келетін әрдайын Әсем оны мазақтайды. Кейін ол анасына бәрін жеткізіп айтқан соң анасы оған кеңес берді. Ол қыздың қайдан екен, не үшін таба оқымайтын, мүмкін сен бір нәрсе көмектесе аларсың, сен Құдайға сенетін қызсың ғой деп кеңес береді. Әрине, Әсел солай істеуге тырысып, Әлиямен сөйлесіп, үйіне шақырып сабақ оқытуға. Ондай мүмкіншілік болмады. Бірақ Әлия Әсемді үйіне шақырған еді. Сонда әжесі бар екен. Бар қал жағдайын біліп, ол қызға әрине көмек керек жайлы анасына айтып, анасы екеуі қандай көмек көрсете аламыз деп ойланған еді. Сөйтіп Әсел көгілдір қақпалы кішігірім үйге жиі-жиі баратын болды. Ол Әлияның туған күніне әдемі тоқма жақсы бір көйлек, үлкен самса, түрлі түсті суреттер бар балаларға арналған келі кітапты сыйға тартты. Бұл жанұяда оның әрдайым қуана қарсы алады. Ендігі жерде олар Құдай сөзін өздері оқи алатын болды. Бұға дейін Әсел оларға Құдай туралы, сенім туралы көп әңгімелер айтып, қалай сүйіну керек екендігін үйреткен болады. Енді міне бұл үйде ас ішер алдында Құдайға бата тілеп сынады. Құдайдан Әлия сабақты оқығанда да, үйінің басқа да жұмыстарын істеу кезінде де жаратушының көмегіне сүйеніп, оған сүйініп дұға тілектерін айтатып болады. Бірде мектепте оралғанда Әлия белгісіз біреудің үйдің ішін, ауланы жинастырып, кір жуып, колготкасын торлап қойғанын көріп таң қалды. Тонзықтыштың ішін бұрын соңнан жеп көрмеген тағамдарға толтырып қойған. Әжей болса таптаза ақ үшкілі орамалын басына байлап алып, қуанышты көзін күлім қақты. Рухани сіңлілерім келіп кетті. Әлия, біз енді мәсіхші сенуші жандармыз. Қазіргі кезде туысқандарымыз көп, біз енді жалғыз емеспіз. Әжей қандай адамы болып кеткен бәрі. Солай-солай, енді маған ол дүниеге аттасам да қорқынышты емес. Өзгені қиындық сәтте сені шетке тастамай, қол үшін беретініне көзім жетеді. Олай деме, әжетай, маған сенсеңіз қиын тиеді. Әсел де өзін шексіз бақытты құшағына сезінгендей, сенуші болғаны қандай жақсы. Еміз Исаның адамдардың өмірін осылайша өзгерте алатынын көру қандай ғанибет. Мен бұдан былай да бар адамдарға Құдай туралы, оның жаспамыздағы мейірбанды туралы айтып, түсіндіретін боламын, деп ойлайды Әсел. Әже бізге келген кімдер? Олар біздерді қайдан біледі, деді Әлия. Мұның бәрін істеп жүрген Әсел ғой. Рахмет саған, Әсел. Жаратушы сені жақсылығымен жарылқасын, деді әже алғыс сездерін білдіріп. Ол не деген сіз, әже? Мен не істедім, дейсіз сондайлық. Айтпа деп сұрағандықтан бұл үйге кім келгенін, кімнің көмектескенін әже тіс шарып айтқан жоқ. Әсел босағаның қасынан өзінің мамасының кестелі қол орамалын тауып алды. Қыз кешкісін мамасының оның қол орамалын әкеп берді. Оған мамасы еш нәрсе айтпады. Тек өзінің жанына шақырып алып, еркелете отырып болған жайда еске алып, рахаттана күлісті. Олар сөзді бұдан әрі өрбітен жоқ. Артық сөздің қажеті қанша, тек бір-бірінің жүрек қуанышы үнсіз түсінікті. Мектепте де бәрі жақсы болады. Әлия екіліктерін түзетті, сабақ үлгерімі жақсарды. Бұрынғы бұйығы міне сөзгеріп, өзін сенімді сезінді. Әселмен бірге барып жүрген сенбілік мектепте де
үлгілі оқушылардың санатында жүрді. Недеген керемет оқиға, құрметті достар. Әрине, бұндай оқиғалар көп. Бұндай жетім балдар көп. Ол балдар жайлы ойлағанда дұрыс болар. Өзіміздің балдар жайлы жиі ойлағанымызда дұрыс болар. Олардың мінезі жайлы, мінез құлқы, тәрбиесі жайлы. Онда балаларды көрген кезде мазақ қылмай, киімі жоқ, нашар, сабақ үлгерімдері дұрыс болмаған балаларға оларға қайта көмек беріп, олар жайлы үйіне әкеп, ол анықтаманы жеткізіп, оларға бір көмек беруге тырысу керек. Құдай бізден соны тілейді. Әрине, бір самариялық оқиға бар. Мүмкін біреулер естіген шығар, біреулер естімеген шығар. Жолда бір танымсыз кісі келе жатып, оны бір зұлымды адамдар ұрып соғып кетіп тонап кетеді. Сонда жанын өт паратқан бір Құдайға сенуші кісі өтіп кетеді. Қарамайды. Келесі артынан басқа кісі келеді. Ол қандай деп ойлайсыз? Ол ғибадатхананың жетекшісі. Ол да бір көзбен қарайды, ары қарай кетіп қалады. Сонда бір адам жақсы кісілер сыртынан, бірақ ішінде онша адам емес, тәрбиесі жоқ адамдар. Олар Құдайға сенеміз деп, Құдайға сенбейтін адамдар сонда. Бәрі сыртынан ғана. Сондағы Құдайға сенбейтін танымсыз адам өт баратып, оған көмегін беріп, оны тұрғызып, оны қонақ үйге апарып, сонда қалдырып, тамағын беріп, дәрі-дәрмегін алып емдеуге тырысты. Құдайға сенбейтін адамдардың арасында бұндай адамдар өте көп. Ал Құдайға сенетін адамдар бола отырып, біз сондай әрекет істей аламыз ба? Бірімізге көмек бере аламыз ба? Балаларымызды дұрыс тәрбиелеп, өзімізге көмектесу және басқаларды көмектесуге жанашыр адам болып, Құдайға шын жүрекпен сенетіндей қылып, соның бәріне сенеміз ба? Әрине, Құдай күшті, оның күші өте керемет, бәріне көмектесе алады. Оның әсіресе Құдайдың тәрбиесі өте керемет тәрбие. Құдайдың тәрбиесін алайық өзімізде, балаларымызда. Осымен бағдарламамыз, оқиғамызда аяғына келді. Келесі бағдарламада қуана күтіп, келесі бағдарламаға шақырып, келесі жолға дейін сау сәлемет болыңдар. Алтын сөздер. Сырласу. Қарым-қатынас жайлы кеңестер мен қызықты тақырыптар. Шын жүректен сөйлесейік рубрикасында. Құрметті достар, барлық ең соңғы кеңестер аяқталған соң, біздің программамыз соңына келіп қалды. Осы біздің мәліметтер, осы рубрикада айтылған әрбір сөздер сіздерге өзінің қандай да бір пайдасын алып келді деп шын жүректен сенеміз. Және бұдан да көптеген рубрикаларымыз бар. Басқа рубрикаларымызда біздің зерттеулерімізде сіздер үшін тағы да қызықты мәліметтер дайын. Біздің шын жүректен сөйлесейік парақшамызда көптеген әдістер, ең соңғы кеңестер адамның нравственность жақтан, моральдық жақтан тазалап, байыта тұрған соңғы кеңестердің барлығын жаңарады. Сондықтан алдыңғы күндерде бізбен бірге болыңыздар. Өйткені барлық қызықтар алдыда. Бізбенен бірге болғандарыңызға үлкен рахмет. Келесі кездескенімізше сау сәлемет болыңыздар. Жан дүниеңді байытқан, жүрегіңді жаңғыртқан, өмірдің мағынасын ойландырған рухани жаңғыру рубрикасы. Ассаламу алейкум, біздің тыңдаушыларымыз. Келі кітаптың шындығын ашып берген қысқа бағдарламасына қош келдіңіздер. Барлығынан жоғары жаратушы біздің қарыңғылықта жалғыз қалдырып қойған емес. Өйткені ол келешекте не болу керек екенін келі кітаптың парақтарында ашып береді. Немесе, келіңіздер, бізге қосылыңыздар. Жаратушы бізге нен ашып бергенін зерттейміз. Густың қазасы Багамияда қобалжу туғызды. Барлық халық оның өлімін императордың сатқындығымен дін әскерлінің қатыгездігінің нәтижесі деп есептеді. Ол ақиқаттың ұстазы деп атанып кеткен болатын.
Сол себепті оны өлім жазасына кескен со бір кісі өлтіруші деп айтталды. Кезінде папа Уиклифтің еңбектерін өртетіп жіберсе де, аман қалған кітаптары халық арасына кенінен тараған болатын. Енді жұрт оны тығып тастаған жерлерінен алып шығып, келі кітаппен қатарластырып оқып, осылайша көптеген жандар реформаторлық дінді қабылдады. Густың жаулары болып жатқан оқиғаны бақылап отыруға дәттері жетпеді. Император мен папаның басқару бойынша бұл қозғалысты басып тастау үшін Сигизмунд сарбаздармен Богемияға шабуыл жасады. Бірақ оларды қоршаушы да табылды. Богемия әскерін басқорға сол кездің көрнегі генералдарының бірі жиққа шықты. Көп замай генерал көзінен айырылып, соқыр болып қалды. Соған қарамастан Құдайдың әділдігі мен күшінен сенген бұл жандар жауларына айсыртқа соққы берді. Император неше рет жана қарулы күштерін жіберген сайын, сонша рет олар женіске ұшырап, масқара болып кері қайтып отырды. Соғыс басталғаннан бірнеше жылдан кейін Жишқа қаза болды. Оның орнына дарындылығы бұрынғы генералдан артық болмаса кем түспейтін өнерлі ер жүрек генерал Прокоп келді. Соқыр жауынгерлердің қаза болғанын естіген Богемияның жаулары енді оларды басып тастаудың уақыт туды деп есептеді. Осылайша папа Густың ізбасарларына қанды жорық жариялады. Ол Еуропаның көпшілік елдерінен қару-жарақ, құрал-сайман әскер жинады. Сонымен қоса оның тауының астына Богемияның жеңілісін көргісі келгендер де жиналды. Папа әскерін жарақтап алып, тағы да шабуылға аттанды. Екі жақтан екі әскер бір-біріне қарама қарсы жақындай түсіп, өзеннің екі жағына келіп тоқтады. Әрине күш жағымен салыстырғанда қандай жорықшылар өте мықты болатын. Десе де, өзеннің өтіп богемиялықтарды жайыптауға тиісті болған әсер неге екенін белгісіз кенеттен өздерінің өздері байбалам салып қаша жөнелді. Густықтар оларды қуып жетіп, қатты соққыға ұшыратты. Осылайша бұл соғыс богемиялықтарға жоқшылық емес, керісінше байлыға келді. Осыдан бірнеше жыл өткен соң, жаңадан келген папа богемиялықтарға тағы да қанды жорық жариялады. Бұл жолы да ол барлық Еуропадан өзіне күш жинады. Сонымен қоса, осы жорыққа қатысқандарда ең жеркенішті деген күнәлары кешіріледі. Өлгендер бірден жұмаққа барады, ал тірі қалғандар үлкен қазынаға ие болады деген уәде берілді. Тағда үлкен әскер шекараны басып өтіп Богемияға шабуыл жасады. Густықтар оларды ішке қарай кіргізіп, алу мақсатында әдей шегіне түсті. Ақыры Прокоптың әскері жауменен шайқасқа түсу үшін тоқтады. Олардың жаулары болса, осы кезде ғана өз қателіктерін ұғып, әскерін ұстанымға көше бастады. Дегенмен густықтар жиектен көрінбей жатқақ олардың жақындап келе жатқанын дүбірін естіген қанды жорықшылар сасқақтай бастады. Кенеттен олардың генералдары да қатардағы жауынгерлер де қаруларын тастап жан жаққа қаша жөнелді. Бұл масқараларға кедергі жасай алмаған папаның легатының өзіне де олармен қосылып қашуына түрі келді. Осылайша Еуропаның ең күшті деген мемлекеттерінің ең мықты деген жауынгерлері азғантай ғана мемлекеттің шамалы ғана қолынан қорқып қашып екінші рет жеңіске ұшырады. Ал олардың байлықтары тағы да густықтардың қолында қалды. Бұл жолы да шапқыншылардың табиғатында жоғары күштің әсерінен жеңіске ұшырағандарын белгілі болды. Қара жеңізді, теңізді қақ жарып, өз халқын өткізіп, Перғауының әскерінің құл талқанын шығарған
Медиялықтардың әскерін Гидеоннан қашуға мәжбүр еткен. Бір түннің ішінде меншіші әсериялықтарды ыдыратып жіберген. Ұлы күш, қайратты білек. Осы жолыда өз халқына көмек келді. Сен оларды масқалайрайсың, өйткені Құдай оларға қарсы. Алла олардың сүйектерін үгітіп жібереді. Қорқыныш жоқ жерде ретсіз қорқатын болады, делінген. Енді папа оларды күшпен жеңе алмайтынын білген соң, жінішкелерге саясатқа кірісті. Формалды түрде богамиялықтардың бостандықтарын қамтамасыз етесіндегі шарт белгілі, бірақ шын мәнінде олар бәрібір Римге бағынатын. Богамиялықтар келісім шартты бекіту үшін. 4 тармақты енгізуді талап етті. Келі жазбаны ашық қуғаздау, Құдайға мінәжат етуді, өз тілдерінде өткізу үкімет үйімдарын басқаруға, діндаларды жақындатпау, занды бұзғанда әкелерін халық сотына тапсыру. Папалықтар бұл тармақтармен келесе отырып, олардың талқылауларын собрдың билігіне қалдырды. Ол дегеніміз негізгі маңызды сұрақтарды собр шешеді деген сөз, яғни соңғы сөз папа мен императорлықты болмақ. Устықтардың талап еткен 4 тармағы талқылауға құқық алған собр келік тапты да өз еркінше талқылауға құқық алды. Осылайша папалықтар өз мақсаттарына жетуді ойлады. Мұндай келісім шарттың қауіпті екенін байқаған богамиялықтардың басым көпшілігі оған қарсы болды. Енді олардың арасында алауыздық пайда болып, ол көнетсінге әкеліп тіреді. Осы көнтөгіс кезінде генерал Прокоп қайтыс болып, богамия бастындығының айырылды. Гус пен Иеронимді қазаға ұшыратқан Сигизмунд богамияның патшасы болып тағайындалды. Мына осы уақыт тез өтіп кетеді екен. Біздің бүгінгі рубрикалардың аяғына да келіп жеттік. Ақпаратымызды, парақшамызды қазір ғана бастаған сияқты едік. Соңында да келіп қалдық. Уақыт деген тегі білінбей өтіп кетеді екен. Бүгінгі 24 сағаттың алтындай жарты сағатын бізге бөліп арнаған үшін рахмет. Егер де өткен сфераларда пайдалы кеңес алған болсаңыз, біз өзіміздің мақсатқа жеткеніміз. Кеңестерді қолданам десеңіз, өзгерістерді кішкентай қадамдардан бастап, іске асыра беріңіздер де, жасағандарыңыз үлкен-үлкен жетістіктерге жете берсін. Шын жүректен әрбір берілген кеңестер, сөздер сіздерге пайдасын әкеледі деп сенеміз. Сіздермен бірге кездесулерімізді сөзсіз түрде асыға күтеміз. Сәтті күн тілеп, сіздерменен ұзаққа қоштаспай, келесі кездескенімізше тек қана сау-саламатты болыңыздар дейміз. Достар, біздің базарма бойынша сұрақтарыңыз болса, әрине сіздерге керекті анықтама керек болса, біздің WhatsApp номерімізге хабарлассаңыздар болады. +1 301 760 60 70. Я, достар, сіздер қателеспедіңіздер. Бұл біздің номерлерге ұқсас болмаса да, бұл WhatsApp номер арнайы. Хабарласыңыздар, сұрақтарыңызды қойып тұрыңыздар, анықтаманы алып тұрыңыздар. +1 301 760 60 70 WhatsApp номері.